Так, окей, барлықтарыңызға сәлем. А, бұл мұғалімдерге видеолар ғой. Мына видео 290 лайк жинағаннан кейін мен келесі нұсқа талдауды шығарамын. Менде тағы да осы нұсқадан бөлек 2 НКТ нұсқа мұғалімдерге арналған нұсқа бар. Мен талдауға дайынмын, сондықтан лайк жинап беріңдер маған. И мен нұсқа талдауды шығаратын боламын. Неге мұғалімдерге нұсқа талдаулар сирек шығады? Себебі мұғалімдер лайк қоюға, комментарий жазуға асықпайды. И сондықтан менің тарапымнан да осындай белсенділік соған сәйкес, егер мұғалімдер белсенді болғанда мен де белсенді түрде бәрін шығарушы едім. Так, окей, кеттік. I'll call you, I get home. То есть мен саған хабарласамын, мен үйге жеткен кезде. Мен үйге жеткен кезде. Кезде ол осы when. So, болмайды. While плюс әдетте continuous бізде. Because өйткені кемейді. То есть, мен саған хабарласам, мен үйге жеткен кезде. Кезде ол бізде осы when болып тұр. А жауап дұрыс. Келесі, meaning against. То есть, against дегеніміз қарама қайшы, қарама қарсы дегенді білдіреді. То есть, қарама қарсы дегенді білдіретін префикс табуымыз керек. Inter дегеніміз аралық. То есть, халық аралық, international деген сияқты. Anti дегеніміз қарсы. Out дегеніміз ерекше, немесе сырттағы дегенді білдіреді. Miss дегеніміз ол жетпеу, сәл жетпеу. Жетпеу. Сақтан осы anti деген дұрыс. Anti қарама қарсы. Against қарсы. Анти қарсы, екеу қарама қарсы дегенді білдіреді. Келесі, the app looks great, but practice it's fairly useless. Приложение күшті көрінеді, бірақ іс жүзінде ол біршама пайдасыз. Іс жүзінде пайдасыз. То есть, практика жүзінде in practice. But in practice, it's fairly useless. Бұл қатып қалған сөз тіркесі, на практике деген сияқты. Орыс тілінде in practice. Келесі, I have lemons, I can make a lemon pie. Lemons бізде көпше, демек бұл бізде саналады. Few плюс саналады, little плюс саналмайды. A few плюс саналады, little плюс саналмайды. Соқтан бізде міне B, D жауабы қате, few, әлде A few. То есть, мен жасай аламын пирог. Соқтан менде лимондар жеткілікті. Менде лимондар жеткілікті. Жеткілікті ол осы A few. Few ол аз дегенді білдіреді. Аз. Прям өте аз дегенді білдіреді. Ал A few ол жеткілікті. То есть, менде жеткілікті лимон бар. Соқтан мен лимон пай жасай аламын. DVDs over there are mine. DVDs бізде көпше. Сондықтан A болмайды, C болмайды. These, those екеу көпшемен бірге жүреді. Over there дегеніміз ана жақта, то есть алыста. Егер алыста болса, біз мынау those деген жауапты қолданамыз. Де жауап бізде дұрыс. Those DVDs over there are mine. Келесі, clause gives necessary information. Бұл бізде жаңа формат сұрақтары. То есть, қандай clause маңызды ақпаратты береді. Relative adverb бұл clause емес. Non-defining relative pronoun емес. Defining бұл қосымша ақпарат. Extra information. Defining бұл important, necessary information. Осы де жауап дұрыс. То есть, defining relative clause-ның ережесіне қарайтын болсақ, ол жақта gives necessary information деп тұрады. Сондықтан осы де жауап бізде дұрыс. Non-defining relative clause ол extra information болып табылады. Anne is hardworking but not very quick. Анна еңбекқор, бірақ өте жылдам емес дейді. Бұл бізде не бірақ. Бірақ осы қандай conjunction? Ол conjunction of contrast. Conjunction of contrast болып табылады. То есть, contrast ол қарама қайшылық. Бірақ, алайда, қарамастан деген сияқты сөздер. Олар conjunction of contrast-ке кіреді. But олардың да қатарына кіреді. Used to ask for advice
information, то есть ақыл кеңес, ақпарат сұраған кезде. Special question, alternative question, indirect question, tag question. Бұл бізде indirect question. Бұл нейра алшының бізде. Оныншы сабағы indirect question-ның ережесінде жазылыптыр. Use it to ask, advise, information деп. Оныншы сабақ. Нейра алшын. Бұл бізде бар. Келесі. Tony and his brother have been to Kazakhstan. Tony және бауыры болды Қазақстанда. Әңгіме бұл жақты екі адам туралы. Each, every, both, all. Екі адам болса, біз на both дегенде қолданамыз. Each, all. Екі адаммен қолданылмайды. Одан да көппен қолданылады. Every. Одан да көппен қолданылады. All. All. Одан да көппен қолданылады. Yeah. All. Көп адам, көп зат, көп саналмайтын зат есімдер туралы айтқан кезде. Both. All. Екеумен. Екеумен дегенде білдіреді. То есть, Тони және бауыры екеуде болды Қазақстанда. Uncountable noun, саналмайтын зат есім, fish, glamour, lies, aircraft. Так, lies көпшесі бар, aircraft көпшесі бар, fish көпшесі fish, то есть балық, көпшесі балық, то есть бір балық, екі балық, үш балық деп санауға болады. Glamour бізде саналмайды. То есть glamour деген сұлулық деген сияқты, сұлулықты біз санай алмаймыз. Glamour деген сән, сұлулық дегенді біледі. То есть сән, сұлулық бізде саналмайды. Type of question дейді. How much time do you need? How, осы WH, how деген сұрақтар. Олар бізде special question болып табылады. Осы аға жауап бізде дұрыс. Келесі. They lost a lot of time. The problems with the computer network. Spent, waste, lose, уақыт немесе ақшамен байланысты болса, о кезде бізде герунди қолданылады. Сонда ереже бар. Spent, waste, lose, плюс уақыт немесе ақша, о кезде герунди болады. Сондықтан бізде міне D жауабы дұрыс. D жауабы дұрыс. Келесі. They decided to stop. It was getting dark. Қарапайым сұрақ. Бірақ, өйткені, және, немесе. Олар шешім қабылдады тоқтауға, өйткені қараңғы түсіп жатты. Сондықтан, өйткені ол міне бей жауап, because. Because деген жауап дұрыс. My watch has been stolen. Бізге... Так, синоним табу керек. Мынау бізде present perfect. A болмайды past simple. C болмайды present simple. D болмайды past perfect. Міне, present perfect бізде біреу. Осы бей жауап бізде дұрыс. Someone has stolen my watch. Біреу менің сағатымды ұрлады, менің сағатымды ұрлап қойды. They would book the tickets online. They talked, бұмайды, asked, бұмайды, бұл сұраулы емес. То есть, олар айтты, олар, біле, осы book дегенің қазақшасын, аударуға ұмыта берем. Короче, олар брондайды билеттерді онлайн. They said, they would book the tickets online. Told, әдетте, плюс нақты адам болады. Нақты адам. Ой, нақты адам. They told me, they told them, they told him деген сияқты. Просто айтты болса, жай ғана айта сал. Негізі осы сетті, сет, сей қолданған дұрыс. Синоним unique. Unique дегеніміз ерекше, оның синонимі міне unusual. Unusual ерекше, unique ерекше, екеу ерекше. Білу керегеді бұны кеше. Ago in reported speech. Ago reported speech-те не болады. Ол әрине бізде before. Before бізде болады. Then the day before, before the next day. Yeah. Ago reported speech-те бізде before болады. Так, келесі кесте. True statement according to the table. Шындық кестеге сәйкес.
кестеге сәйкес шындық. Food and drink, housing, clothing, entertainment. Түсінікті. France, Turkey, Germany spend around 20% for housing. France, Turkey, Germany. France, Turkey, Germany 20% housing-ға құртады. 20% housing-ке. Қате. Ажау қате. France and Spain spent at least 10% for closing. Франция және Испания құртады минимум at least been than екеу қалай бірге минимум 10% киімге. Франция және Испания минимум Франция Испания 10%. Жоқ, бұл қате, олар 10. Окей, егер біз атты алып тастасақ spent less than, ол кезде бір жауабы дұрыс. Себебі олар реально 10%-дан асты құртады. Ол кезде бір жауабы дұрыс. Ат деген бір түрлі кетіп қалды. Turkey and Spain spent approximately 1/3 on food and drink. 1/3 дегеніміз 3-тен 1, то есть Турция және Испания құртады шамамен 3-тен 1 тамаққа және ішімдікке. Франция, Испания. Ой, Турция, Испания. Міне, Турция, Испания тамаққа шамамен 3-тен 1. Я, шамамен 3-тен 1. Шамамен 33%. Я, шамамен 33% кеп тұр. Си жауап бізде дұрыс. Все. Бітті сумен. Кәс, ладно, жалғасын табалайын сенеге. А, вот, жалғасын таптым, я. Так, міне, B дұрыс бізде, C дұрыс бізде, Турция және Испания құртады 5-тен 1 үйге. То есть 5-тен 1, ол бізде 20% құртады үйге. Турция, Испания 20% құртады үйге. Табайық соны кестеден. Турция, Испания, housing, я, мне, 5-тен 1, мне тұр. Да, ол я. Турция, Испания, я, дидрос. UK және Турция құртады шамамен жартысын анды, қыдыруға. Entertainment дегеніміз развлечение. UK және Турция 50% entertainment. Ну, Турция мне 10% entertainment құртады. UK, Турция, жартысы, entertainment. UK, міне, Турция, entertainment, міне, мұна. Ол қате. Жартысын емес, 10% қана құртады. Е қате. Барлық 5 мемлекет құртады көпшілік табысын entertainment-ке. Жоқ, бұл өтірік. Бүкіл 5 мемлекет, бүкіл мұна 5 мемлекет ақшаның көбісін құртады food and drink. Осыған құртады. Жоқ. Хаузинге көбірек құртады, окей, осылайды. Хаузинге. Entertainment-ке ең аз ақшасын құртады. Соқтан мына бізде F жауабы тоже қате. Дұрысы мы... Дешімсе, дұрысы мене бұтсады бізде. Бұтсады. Минерал көші олам. Той олдым ол. Так, келесі. Келесі бізде көп жауаптылық. Дұрыс пассив дейді. Короче, дұрыс пассив. Филмс көпше, ос жекеше. А қате. Филмс көпше, ис жекеше. Б қате. Филмс көпше, ар көпше. Міне пассив бізде тұр. Ц дұрыс. Филмс көпше, өр көпше. Пассив тұр. Да дұрыс. Филмс көпше, хав. Көпше, но мұнда пассив жоқ. Е жауында пассив жоқ. Бізге пассив керек. Филмс көпше, ар көпше. И міне пассив тұр. F жауап дұрыс. Сыда F жауап дұрыс. Impersonal construction sentence. Impersonal construction. Impersonal sentence дейміз it деп басталатын сөйлем. Ол мене A жауабы it is said. Ол мене D жауабы it is said. И болды. A, D, A. Personal sentence дейміз адамдан басталатын сөйлем. Десі мене he, they, Jane, he. Бұлар personal. It дегеніміз impersonal. Болып табылады. Так, James says
He's going to work harder. То есть мына жақта going to ережесі бойынша біз білеміз, бұл бізде intentions, бұл бізде goals. Ой, goals емес. Intentions, going to, ambitions және plans. Осылай. То есть әр шақтың ережесі бар, и going to деген шақтың ережесі ол intentions, ambitions, plans. Әр шақтың ережесін жатқа білу керек. Ол немесе мен кітабымда бар, немесе курста бар. Ол кітап шығады 2024 күзде. 2024 тамыз, қыркүйек, мен сөйлесуге жетті. Тамыз шығар. Осындай кезде кітап шығады. Uncountable noun. Саналмайтын зат есім. Snow саналмайды, тау саналады, steep саналады, жаңбыр саналмайды, орман саналады, ауа райы саналмайды. Саналмайтын зат есім осы қар, жаңбыр и ауа райы. Осылар бізде саналмайды. Так, накесені істедік. The correct option if not. Easy сұрақ. If not, ол бізде unless. Unless. Unless ол бізде ережесі if not. Аудармасы if not. A competent candidate knows how to deal stressful situations. Deal preposition with. То есть deal with. Екеу бірге. Сонда осы де жауап бізде дұрыс. We're leaving on 30th March. И осы on қандай preposition? Мынау data. Data. Сондықтан ол бізде міне time. Сондықтан ол бізде time болып табылады. Direction, movement деген вообще бір нәрсе ғой. Мынау басқа сұрақтар иә. Қазір мен ойланып көрейін, мынаны талдайын ба, бүгін талдамайын ба. Так, 77, бұның жартысы 35, иә, так, бүгін жартысын талдайын онда. 40 сұрақ талдайық, и келесі 40 сұрақ бізде келесі нұсқа талдауға онда. Lanes are for cyclists only. То есть cyclists дегеніміз велосипедші, то есть қандай линиялар велосипедшілерге. Әрине bike lanes. Pedestrian дегеніміз пешеход, motorway деген трасса, cobbled дегеніміз ана тас жол. Bike, міне, bike lanes велосипедшілерге тек қана. Bike lanes. Бұл логично. Келесі. Choose the compound noun. Compound noun дегеніміз, noun бізге керек, то есть екі сөзден тұратын зат есім. Well paid болсын есім. White board, осы white и board, бұл тақта. Осы бізде noun. Friend түбірі, ship бізде суффикс. Depend түбірі, ENC, ол да бізде суффикс. Осы бей жауабы дұрыс, ол тақта бізде зат есім. Well paid олсын есім. Келес, identify the type of adverb for sadly. Sadly, manner, ол осы қалай. Қалай, әдетте sadly, ол да қалай. Қалай, мұңды. LY, әдетте бізде adverb of manner. Degree, ол там very large time, ол анау, tomorrow, yesterday деген сияқтылар, place, ол over there, here деген сияқты сөздер. Сонда осы manner бізде дұрыс. То есть sadly қалай, manner қалай, екеу да қалай деген сұраққа жауап береді. Complete the sentence with the appropriate option дейді. Кеттік. I'd like to study neuroscience at university. I've always been interested in the capabilities of the human. То есть neuroscience дейміз ми ғылымы. Әңгіме ми туралы. Сондықтан мен маған әрқашанда қызық болған мүмкіндіктері адамның миының. Human brain. Human brain. Choose the antonym to the word strength. Strength деген сөзге антоним таңдандар дейді.
қарапайым, strength дегеніміз күш дегенді білдіреді. Оның антонимі міне weakness, әлсіздік. Әлсіздік. И тағы бір нәрсе антоним туралы айтатыным. Егер сөз зат есім болса, оның антонимі тоже зат есім. Ness ол зат есім, strength ол зат есім. Екеу зат есім болуы керек. Зат есім антонимі сын есім бола алмайды, мысалға. Сондықтан осыған да назар аудару керек. Compound adjective in this sentence. The thought provoke... Choose the opposite of the compound adjective in the sentence. То есть, антоним таңда compound adjective-тің сөйлемдегі. Бірінші сөйлемде compound adjective қандай? The thought-provoking idea of the novel drew everyone's attention. Compound adjective бұл жақта міне thought-provoking. Thought-provoking дегеніміз ойды қозғалтатын. Андай. Ойлауға итермелейтін. Осыған антоним табуымыз керек. Opposite. Антоним ол міне boring болып табылады. Іш пыстырарлық. Іш пыстырарлық. Inspiring деген сөз вдохновляющий, шабыттандыратын, exciting қызықтыратын, gripping тартымды. Бұның барлығы синонимдар. Мына BCD синонимдар. Антоним ол boring. Іш пыстырарлық, thought provoking өте-өте қызықты андай. Адамды ойландырып жіберетін дегенді білдіреді. Келесі, the scientists decided to look new alternative methods for energy production and find the solutions for the problem. Ғалымдар шешім қабылдады, іздеуге, зерттеуге жаңа альтернативті әдістерді энергия өндірудің. Look over, look up to, look after, look into. Look into. Осы зерттеу ол бізде осы look into болып табылады. Present perfect табындар дейді. Present perfect ол бізде мына сөйлемде біреу, ол міне have had. Have had. Міне be жауабы дұрыс. Осы ғана бізде present perfect. Басқа жоқ бізде. Жоқ. Түсіндім. Бізге мына үш нүктеге present perfect қою керек. Мен сені полный үлкейтпейін. Үш нүктеге бізге present perfect қою керек. Too many countries. I present perfect өзі бұжақта екеу. Немесе бі, немесе I have been too many countries. Немесе I have had too many countries. Әрине I have been too many countries. Жауап келеді. I have been too many countries. Too деген тор. Ол бізде осы been мен бірге жүреді. I have been too many countries. Осы жауап бізде дұрыс. Adequate бізге осыған префикс табу керек. Префикс ол бізде inadequate. Inadequate осы неадекватный дегенді білдіреді. Farmers use artificial fertilizer, but too use of these non-made plant, of these man-made plant foods кетеуреді. Farmers саналады, use саналмайды. Quantity, FU, ол бізде саналатын мен жүрет, а жауап қате, а бізге мынау use саналмайтын, much plus саналмайтын, дұрыс, much plus саналмайтын, бірақ a small amount of plus саналатын, plus саналмайтын. Бізде біріншісі саналатын, екіншісі саналмайтын. Number of саналатын, number of саналатын, few саналатын, ды қате. Мінесі бұ жауап дұрыс. Large number of plus саналатын, much plus саналмайтын. Міне, large number of plus саналады, much plus саналмайды. Міне, осылай бізде болады. Бі жауап осы екті дұрыс. Так, the author is writing a novel right now. Осыдан бізге пассив істеу керек. Right now бізде present continuous пассив шығу керек. Is to be деген нәрсе жоқ ағылшын тілінде. Олай болмайды, бұл пассив болмайды. Is being written right now. Міне тұр, то есть be етістігіш, is ing, міне бәрі тұр. Being тәнкен етістігіш керек бізге пассив ойыста. Is written бұл present simple.
Ал бізге present continuous керек, себебі берілгенде бізде present continuous. Осы себепті be жауап дұрыс. Identify the sentence which expresses past habit. То есть таңдандар сөйлемді білдіретін past habit-ті деп жатыр. She would stative етістіктермен жүрмейді. Сонда ереже бар. Нейр ағылшын 4-ші сабақ. Use it to, осы бізде past habit. Past habit ол бізде үш нәрсе. Past simple, көп рет қайталанатын. Use it to. Және would. Және would. Осы үшеуі бізде past habit-ті береді. Uses all present simple. Got to the shop. Bye bye кесті. Бұл жай ғана past simple бір рет. Бір рет болған нәрсе. То есть use it to осы бізде әрқашан past habit-ке кіреді. Осы жауап бізде дұрыс. A lot of money from the bank on Monday. Өте көп ақша банктан дүйсенбі күні деп жатыр. Дүйсенбі күні ол бізде нақты уақыт, ол бізде past simple сигнал сөзі. Соқтан А болмайды, Д болмайды, етістігі шақ болмайды. И ақша өзі ұрламайды, ақшаны басқа біреу ұрлайды, демек passive voice. Past simple, passive voice бізге керек. Ол міне бізде бей жауабы дұрыс. Was stolen. Осы жауап дұрыс. Келесі дұрыс. Дұрыс meaning табындар дейді. I would have gone if you had told me. Так, бұл жақта енді отырып аудару керек. Мен барушы едім, егер сен маған айтқанда. Осылай болады. Сен айттың маған, осы себепті мен барам. Жоқ, біріншіден бұл бізде үшінші кондишн. Үшінші кондишн бұл бұрынғы қиял. Бұрынғы қиял болғандықтан бізде жауапта past simple іздеу керек. А болмайды, Б болмайды. Сен айтпадың маған, сондықтан мен бармадым. Осы түсі дұрыс. Сен айтпадың маған, did not. Did-тан кейін иди болмайды. Все, түсінікті. Did-тан кейін иди болмайды. Енді жауабы грамматикалық түрде қате. Сіз жауабы бізде дұрыс. Сен айтпадың маған, сондықтан мен бармадым. Үшінші condition бұл бұрынғы қиял. Бұрынғы қиял бұл past simple. Сондықтан бізге past simple іздеу керек. Қиялдардың грамматикасын мен алдыңғы бір нұсқа талдауда түсіндіргем. Қиялдардың грамматикасы бар. Correct sentence with the same meaning. Jessica wanted to see her gift. What Jessica want? Jessica бұрында қалады. Wanted болу керек мына жақта. All that Jessica wanted to see мына жақта was болу керек. Was. All that she wants to see was her present. What she wanted to see was her present. Я мына жақта бәрі өткен шақта көрінер ма? Соқтан дей жауап бізде дұрыс. То есть, мене wanted, was, осы де жауап бізде дұрыс. Мына жақта wanted болу керек, себебі ол бұрында қалады. Соқта wanted болады. Де жауап бізде дұрыс. Мына сұрақ соңына дейін көрінбейді. Тастап кетейік. Так, there are thick clouds in the sky. It's going to rain. Choose the description of the sentence. Predictions based on what we believed or will. Fixed arrangements in the near future or present continuous. Prediction based on what we see or going to. Going to. A plan or intention for the future or going to. Or going to. There are thick, аспанда қалың бұлттар, жаңбыр жауан деп жатыр. Бұл бізде prediction based on what we see. То есть, біз көріп тұрмыз, аспанда бұлттар, соқтан біз болжам жасаймыз, жаңбыр жауат деп. Осы си жауап бізде дұрыс. Все окей. Так, сендерге дәлел болу үшін мына жақта бізде неше слайд қалды? Окей, ладно, сендерге көрінбейді. Вот, міне. 44 слайд талдадым, 77 бізде барлығы слайд, плюс тағы да 2 PDF нұсқа талдау менде бар, сондықтан лайк жинаймыз.
лайк жинаймыз. 290 лайктан кейін мен келесі нұсқа талдауды шығаратын боламын. Барлықтарына рахмет. Лайк жинаймыз, комментарий жазамыз и келесі нұсқа талдауда кездескенше.